Мұқағали Мақатаев, «Жас қайың». Достар, менің каналыма тіркеліп, пікір жазуды ұмытпаңыздар. Өмір сүрейік алмасып, жас қайың. Жапырақ жүрек, жас қайың, жанымды айырбастайын. Сен адам бола бастасаң, мен қайың бола бастайын. Келісесің бе, жас қайың? Көрінер мүмкін кімге ерсі. Өміріңді маған бір берші. Дүрбелең мына дүниені адам көзімен бір көрші. Қайың боп мен де бағайын, орманнан орным табайын. Беймәлім маған өмірге қайың көзімен қарайын. Сен дағы жерден нәр алдың, мен дағы жерден нәр алдым. Біреуден сен де жаралдың, біреуден мен де жаралдым. Тілің жоқ, жанды қайың сен, айырмашылығым адаммын. Мен дағы бары бір жүрек, беріпті жүрек саған мың. Сондықтан ұзақ жасайсың, құрдасы келер заманның. Бар-жоғы менде бір жүрек, ол өлсе, мәңгі кеткенім. Сендегі семсе мың жүрек, келгенде жасыл көктемін. Тірілер қайта дүркіреп, жапырақ жүрек, жас қайың. Жанымызды айырбастайық. Адам боп жүрсең қасқайып, қайың боп тұрам қасқайып. Тәуекел, айырбастайық. Өмірге өмір жалғасып, анамыз жерге жармасып. Бірде адам, бірде қайың боп, сүрейік өмір алмасып.